жетекші болу бұл өз оқушыларының ортасында қарым-қатынас қуанышына кенелу. Осындай қуанышқа кенеліп жүрген мен Арал қаласындағы номер 260 орта мектебінің 4 Б сыныбының сынып жетекшісі Баймағанбетова Индира Маратқызы. Мен әр таңда жұмыстан не аламын деп емес, әр оқушыма не үйретемін деген ұранмен жұмысқа асығамын. Заманауи сынып жетекші бұл қырағы, шығармашыл, ертеңіне сенімді, ғылыми танымы жан-жақты дамыған заман талабына сай тәрбиеші. Өз ісін шебер меңгерген нағыз сынып жетекші, ол өз тәрбиеленушісінің әрқайсысының бойынан қайталанбас дара тұлғаны көре білетін, тұлғалық бағдарлы тәсілге сүйене отыра әр оқушыны терең зерттейтін, олармен байланысын үйлестіретін, балалар ұжымының қалыптасуына ықпал ететін ақылды тәрбиеші. Алар асуымыз бен бағындырар белесіміз әлі де көп. Алдағы уақытта бірлігіміз нығайып, биік белестерді бағындыратынымызға кәміл сенеміз.